Ауа райы суытып, алғашқы қар жауысымен автокөлігіңіздің әйнек тазалағышын жиі қосатын боласыз. Оның дұрыс жұмыс істеп, әйнегіңізді жақсы тазалауы сіздің қауіпсіздігіңіздің кепілі. Көріп отырғандарыңыздай, көліктің әйнегі тазаланбаса жолда жүру қауіпті. Әйнекке арналған мынадай түрлі спрейлер бар. Дегенмен олардың нарықтағы бағасы да жоғары. Алайда бұл спрейдің өзі аязға төтеп бере алмайтын болып шықты. Сондықтан салқын ауа райында әйнек сүрткішіңізге ұқыппен қарауыңызға тура келеді. Әйнек сүрткіш құрал өте нәзік резеңкеден жасалғандықтан аяз күні терезеге тиіп тұрса, тез қатып қалады. Ал оның қалпына келіп қайта жұмыс істеуі қиындау. Мұндайда жаңасын сатып алып шығындалып жатамыз. Олай болмас үшін автотұраққа көлігіңізді қалдырған сәтте әйнек тазалағышты дәл былай жинастырып кетіңіз. Сонда ол ұзақ қызмет ететін болады. Көлік дөңгелегіне қатып қалған қарды ұмытпай тазалап тұрған дұрыс. Қатқан мұз көлігіңіздің резеңкесін қажап, тез тоздырады. Көлікке отырарда аяқ киіміңіздегі қарды тазалауды ұмытпаңыз. Салонда еріген қардың суы буға айналып, көлігіңіздің әйнектерін буландырады. Салқын ауа райында кез келген көліктің температурасы жылдам көтерілмей, жанармайды да артық шығындайтыны рас. Көлік қызбай тұрып, бірден жүргізіп кетуге де болмайды. Амалсыз күтесіз. Дегенмен мұның да шешімі бар. Мынадай кішігірім картонды көліктің алдыңғы желгіретін ернеуіне ұқыптап салып қойсаңыз, көлік қозғалтқышы тез қызатын болады. Уақытыңызды да үнемдей аласыз. Аязды күннің әуресі мұнымен бітпейді. Күнделікті жүріп тұрған көлігіңіз кенет от алмай қалуы мүмкін. Егер көлікті ұзақ уақыт тұраққа қоятын болсаңыз, аккумуляторын шешіп алып, жылы жерге қойған дұрыс. Сонда автокөлігіңізді еш қиындықсыз от алдырасыз. Кеңесіміз кәдеңізге жарасын.